Ал Қызылорда облысы Шел ауданында егін науқаны басталып, алғашқы дән себілді. Өңір диқандары биыл 78 мың гектардан астам алқапқа күріш дақылын егуді жоспарлап отыр. Алайда былтырғы жылмен салыстырғанда көлемі біршама азайған. Мамандар болжам бойынша жазғы маусымда су тапшылығы туындамақ. Биыл егін жайлы жайы қалай болмақ? Әділбек Серікұлы тақырыпты тарқатады. Дала төсінде алғашқы дән себіліп, диқандар көктемгі егін науқанына қызу кірісті. Бұрынғыдай емес, аймақта күріш алқаптарының көлемі 5,3 мың гектарға қысқарған. Су мәселесіне алаңдаған шаруалар бітелген каналдарды қайта қазып, неғұрлым ерте пісетін күріш сорттарын егуге басымдық беріп отыр. Су тапшылығына байланысты бірінші очередь біз мына қашықтықты канал нелеріміздің бәрін тазаладық. Сосын жердің тегістігіне өте үлкен мәселе беріп отыр. Күріштің тез пісетін, ерте нететін мына сырсылу күрішіне көптен дақылға соған көп мән беріп отыр. Биыл Шардара және Көксарай су қоймаларында су мөлшері былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда 1,3 миллиард текше метрге кем. Яғни жазғы маусымда қуаңшылық қатты сезілу мүмкін дейді мамандар. Жағдайды бағамдаған шаруашылықтар бар суды ысырап қылмай, барынша үнемдеп пайдаланудың әдіс тәсілін қолдануға көшкен. Суды үнемдеп пайдалану үшін күріш алқаптарының тегіс болуы маңызды. Аймақ диқандары осы уақытта озық технологияларды егін шаруашылығына енгізіп келеді. Мәселен, мынадай еуропалық агротехникалар арқылы жерді лазерлік тегістеуден өткізіп, аз сумен мол өнім жинауға болады. Жалпы тіршілігі Сырдарияға тәуелді өңір диқандары күріш егістігін қысқартқанымен оның орнына суды аз қажет ететін дәнді дақылдардың көлемін ұлғайтып отыр. Мал азық дақылдардың ішінде жоңышқаның үлесін 3600 гектарға көбейіп отыр. Сонымен қатар картоп, көкөніс, бақша дақылдарының әлеуметтік маңызы бар болғандықтан бұның көлемін 1000 гектардың үстінде көбейіп отыр. Көктемнің бір күні жылға азық деген диқандар қауымы мамыр айының соңына дейін тынымсыз еңбек етіп, күріш алқаптарын суға бастырып үлгеруі тиіс. Қызылорда облысынан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Ұлттық арна.